Осыған дейінгі бағдарламалардың бірінде Дагуда Джаз тобының жігіттері жеке ән жазып жүргенін айтқан болатынбыз. Танир мен Крайм Волшебник бүгінде бір-бір бейнебаяннан шығарды. Ал үшіншісі, яғни Тёмча, осы уақытқа дейін үнсіз қалған еді. Ол да әріптестерінен қалмауды жөн көрді. Сол себепті Клубник атты жаңа әнін жазды. Аталмыш туынды Артемнің Сольный Солнечный атты ән жинағына енді. Просыпаться вдвоем, готовить вдвоем, милая, это мое, отрываться вдвоем. Ночью и днем снег, милая, это мое. Инстаграмдағы парақшасында рэпер бұл әннің өзі үшін тәжірибе екенін және де оны қатал түрде сынға алыңыздар деген. Тыңдап бағаңызды беремін десеңіз, ғаламторда ол қазірден бар. Естеріңізге сала кетейік, жігіттер бірер күнде Қытай мемлекетіне аттанады. Онда олардың екі бірдей кеші жоспарлануда.